Достар, бүгін мен және GGG Кстила. Енді көп болды видео түсірмегеніме. Қалай ойлайсыңдар? Мен ауылға кетіп қалдым. Мен оны көріп отқандар бар болса, лайк пен лайк пен подписка басып кетеміз. Бүгін мен ютуберлердің айдиін көрсететін боламын. Ал кеттік. Ютуберлердің емес енді барлық айдиді. Енді білетін бар. Сендер білетін шығарсыңдар. 771 0 45 939. Бұл әрине 1 миллион подписчикке жеткен досымның айдиі. Друзья тастадық. Кеттік. 9 сағат бұрын кіріпті. Потолок енді айта алмадым. Сет регентіне мен 10-нан 100 балл беремін бұл енді. Сетіне айта алмадым енді. Іштен ангела ғой, ема, потолок, потолок, потологы сет ғой. Кюзер үштік қойған. 13 мың лайкі бар екен. Ютуберский значок бар, ема, потолок қой мына аккаунт. Екінші пропускның бас киімі. Айбай, адишеский синема, соның несі маскасы. Ема, потолок қой мына. Енді осылай көрсетіп тұрса кешіріңдер, бірақ досымжан өте көп ойнайтынын білеміз. Дұрыс көрсетпей тұр, мен қуып тұр енді. Бүйтіп отырады, жаман емес. Нормально, нормально, досымжанның аккаунты. Иә, қазір нормально, нормально. Жақсы негізі. Досымжан аккаунт. Ұнады. Сендер неше балл бересіңдер? Комментария жазып кетіңдер. Өрт тастаймыз. Менде енді не бар еді, ұмытып қалдым. Админнің несі бар еді, әйе, ол келесі бөлімде шығады. Ал бүгін мен қош сау болыңдар. Сіздермен болған мен, GGG Кстила.